Ел жаңалықтарына ораламыз. Жетісу облысында жан жануарлардың басын ағаштан жасап, оған мүйіз орнатып, қабырғаға ілетін ерекше туынды жасайтын шебер тұрады. Мақсат Досатаев бұл өнерін бастапқыда көңіл қалауы ретінде жасаған. Ал қазір бар білген оқушыларға үйретіп, оларды ұлттық өнерге баулып жүр. Терісімен өз басын тұратын болса, түлек бітеді, жүндіс қалады деген сияқты. Бұл енді Мақсат Досатаев Таутекенің бас мүсінін екі аптада жасап шыққан. Шығармашылығына ерік берген шебер артынша арқарсынды өзге де жануарларды ағаштан ойды. Өзім бірдеге жасайын десем, бір жоқ дегенде бір екі-үш күн оқталып жүрем соған. Оқталып, бір айтып, бір шабыт келеді. Шабыт келгеннен кейін өзі соны бастығанда сол ағашты іздеп тауып алып, сол ағашпен жұмыс істеп, соның нәтижесін шығаруға тырысамын өзім. Ағашпен жұмыс істеп жатқан кезде соған тура беріліп, өзім бір ләззат аламын. Ешқандай шаршап кем жоқ, просто ойында бәрі соған беріледі де, жан жақты бүкіл табиғатты бәрі ұмытып кететін сияқтысың. Нәтижесінде сол неше түрлі заттар шығады. Бастапқыда шебер бұндай бұйымдарды өз үйінде жасаған, кейін туындылары аудандық, қалалық, облыстық көрмелерге қойылады. Сол кезде білім бөлімінің басшылығы өнер мектебінде сабақ беру туралы ұсыныс білдірген. Содан бергі 12 жылда ол алғашқы әскери дайындық пәнімен қатар балаларды қол өнерге баулып келеді. Ұстаздың 10 шақты оқушысы бар. Сардар Жақыпбек сынды шәкірттері ағашпен қатар ермексазбен жұмыс істеуді меңгерген. Ол суреттегі кейіпкерлерін айнытпай жасайды. Мына кейіпкер ол God of War деген ойыннан алынған, осы 2023 жылы шыққан. Яғни бұл Кратос деген аты персонаж. Ал мынау спарталық жауынгер. Ермексазбен жұмыс жасаған ол өте пайдалы деп ойлаймын, себебі бұны жасаған кезде аса сабырлық керек. Мысалы, пластилинді жасаған адам любой жұмысқа кірсе, ол андай өте зейінмен, аккуратно қарайды да жұмысқа. 50-ді еңсерген Мақсат Досатаев 6 баланың әкесі. Ұлы Ерғанат әке жолын жалғастырып келеді. Мен бала кезден бастап әкемнің жасап жүргенін көріп, соған қызықтым. Мен осы уақытқа дейін бір 20 мүсінде жасап өзі болып қалдым. Жылан, түйе, елік. Ал қазір мен не қымыз құятын сон ожау жасап жатырмын. 3-4 сағатта бұл жұмыс бітіп болады. 10-шы сыныптың оқушылары келесі жылы мектепті тәмамдаған соң білім қуып қалаға кетеді. Ал қолөнер шебері жеткіншектердің келесі легін қабылдап, оларға да сан ғасырдан бері жалғасқан ұлттық өнерді үйретуге кіріседі. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 KZ, Жетісу облысынан.